Астананың 20 жылдығына арналған іс-шаралар легі театрда да жалғасты. Тараздағы облыстық орыс драма театрының сахнасында Максим Горький атындағы мемлекеттік академиялық орыс театрының өнерпаздары қойылым қойып, әулеталық көрерменге мерекелік көңілге селауда. Елордалық театрдың тарихы тым теренде, олардың ашылғанына 2 ғасырға жуық уақыт болды. Осы жылдар аралығында қаншама сапалы, тәрбиелік мағынасы зор спектакльдерді көрермен назарына ұсынып, көпшіліктің ыстық ықыласына бөленуде. Мен Таразға алғаш рет келуім, бұл қала маған қатты ұнады. Көрермендердің ыстық ықыласы да ерекше. Бүгінгі қойылым ұнап жатса, ол тынымсыз еңбектің нәтижесі. Астананың 20 жылдығына орай ұйымдастырылған гастрольдік сапарында елордалық өнерпаздар әулиеата жұртшылығына ен үздік қойылымдарын ұсынуда. Кен Людвигтің «Примадонна» комедиясын көріп тамашалаған көрермендер ұйымдастырушыларға алғысын айтып өз әсерлерімен бөлісті. Драм театрға келіп отырмыз. Астанада қонақтар келіп жатыр. Өте жақсы, қуаныштымыз. Өте көп жастар келіп жатыр. Кешкі 5-те мастер-класс өтті жас актерлерге, қазір енді спектакльге қатысып жатырмыз, өте қуаныштымыз. Кешегі қойылымға келе алмаған театр сүйер қауымға жағымды жаңалық. Бүгін сағат 19:00-де облыстық драма театрінде алғашқы махаббат желісіне жазылған Алехандро Кассонның «Дикар Третья слова» атты шынайы әрі нәзік қойылымы көрсетілмек. Гүлзат Сейдуллақызы, Тоқтар Терлікбаев, жаңалықтар қызметі.